Қайырлы кеш, қадірменді теледидар көрермендері, әдеттегідей Жетісу телеарнасында дәрігер кеңесі хабары. Бүгінгі біздің студияның қонағымен сіздерді жақынырақ таныстырып өтейін. Талдықорған қалалық көпсалалы аурухананың травматология, ортопедия бөлімінің меңгерушісі Жүнісов Ерік Сейсенбайұлы біздің қонағымыз. Біз сіздермен бүгін травматология туралы әңгіме қозғауды жөн көріп отырмыз. Қош келдіңіз, Ерік Сейсенбайұлы. Қазір ақуал қалай сіздерді өз жалпы? Сіздердің бөлім қазір енді бұрын осы уақытқа дейін провизорный орталық болды. Қазір қалыпты науқастарды қабылдау, кәдімгідей жоспарлы ота жасау жұмыстарыңыз басталды ғой қазір? Иә, осы август айының басынан бастап ота жасаудың барлық түрлері қайтадан орнына қалпына келтірілді. Жаңағы карантин жағдайларын байланысты провизорный отделение болып қалалық көпсалалы аурухана жұмыс жасаған. Қазіргі кезде толық жоспарлы жаңағы және шұғыл көмектердің травматология бойынша толық көмек көрсетіліп отыр бізде. Сіздерді біз білеміз, травматология ортопедия бөлімі үлкен бөлім. Қанша орынға арналған? Жалпы травматология ортопедия бөлімі бізде 45 койка. Қазіргі кезде 45 орындық. Сонымен қатар жаңағы 10 орын дневной стационардан жүргізіледі. Жаңағы керек болған жағдайда одан да көпке кеңейтілуге болады. Күндізгі бөлімде? Күндізгі бөлімде. Күндіз келіп ем-домдарын алып кетті? Күндіз келіп ем-домдарын алады. Жаңағы операциядан кейінгі кезеңдерде де науқастар келіп реабилитациялық емдерін алады. Күндізгі бөлімде жасалынатын. Сонымен қатар жаңағы тәулік бойы стационарда да реабилитациялық, жаңағы ортопедиялық, травматологиялық түгел көмектер көрсетіледі. Енді көпшілік біз білеміз, қазір жасыратыны жоқ, мынау жарақат алу, оқыс жарақат алып жатады, түрлі автокөлік апаттарынан жарақат алған науқастар көбейіп жатады, әсіресе жаз айларында. Биылғы жыл қалай өтіп жатыр сіздерде? Жалпы биылғы жылда кішкене жол көлік апатының саны төменірек болды. Карантин жаңа шараларына байланысты алғашқы осы үш ай жаңағы басқа қалаларды бәрін жабуына байланысты жол көлік апатының жалпы саны көп болды. Ой, азайды керісінше. Бұрынғыға қарағанда. Ал енді жол көлік апаты жалпы ол өте Алматы облысы бойынша, Қазақстанда Алматы облысы бойынша өте көп кездеседі. Жаңағы жарақат алған жағдайда жақын медициналық орталыққа науқастар жеткізіледі. Керек болған жағдайда біз жаңа санитарный авиациямен кеңес жасаймыз. Телемедицина бар, телемедицинамен кеңес жасаймыз. Шұғыл түрде жедел көмек көрсетіледі дейсіз ғой? Шұғыл түрде толық көмек көрсетіледі. Біз білеміз, қазір аудандарда сіздердің бөлімдеріңіз бар. Кәдімгі травматолог, ортопед дәрігерлер бар ғой? Жалпы аудандық ауруханалар... Сіздер байланыстасыздар? Жалпы аудандық ауруханалардың бәрінде травматологиялық койкалар бар, ашылған. Ол жаңағы алғашқы көмектің бәрі көрсетіледі. Ол жерде травматолог дәрігерлер мен аудандардың көпшілігі қамтамасыз етілген. Қазіргі кезде. Енді Ерік Сейсенбайұлы, өзіңіз білесіз, қазір заманауи мынау медицинаның дамыған заманы. Қазір барлық жағдай бар. Құдайға шүкір. Оның ішінде травматология мен ортопедия Қазақстанда жақсы дамыды деп айтуға болады. Осыдан 10 шақты жыл бұрын менің есімде бар. Мынау бұрынғы облыстық көпсалалы ауруханада жамбас сүйегіне ең алғашқы рет сіздердің әріптестеріңіз жамбас сүйегіне ота жасап, жаңағы қолдан кәдімгі темір салып буындарына эндопротезирование дейміз ғой, мысалы медициналық сондай жасалған оталар қазір сіздерде дамыған. Күнделікті жамбас сүйегіне, тізе буындарына эндопротезирование дейміз ғой, жасалып жатады. Енді осыған тоқталып, толырақ тоқталып отырсыз, сіздерде қазір қандай құрал жабдықтар бар ма, оның қалай жасалады? Мысалы, науқас көбінесе қазір енді жасыратын жоқ, егде адамдар болсын, жастардың арасында тізе буыны ауруы көбейіп кетті. Иә, расымен қазіргі кезде жаңағы тізе буыны ғана емес, жамбас буыныңда зейбуында үлкен буындардың жаңағы ақаулар өте көп кездеседі. Ол жастарда да кездеседі, үлкен кісілерде де кездеседі. Ол оуына әртүрлі себеп болады бірінші. Ол жаңағы жарақаттардан кейінгі жағдайлар болуы мүмкін. Болмаса жаңағы әртүрлі системалық аурулар, ревматологты учетте тұрған кісілер ревматологический патологиялармен. Сондай кісілерде көп кездеседі.
көбінесе әсіресе артроз. Артроз ауруы, содан кейін артрит аурулардың созылмалы болып кеткеннен кейін бар басқын жатады, иә? Енді артроз, артрит ауруларының жалпы, мысалы, тізе буынында гонартроз дейік мысалға. Гонартроздың пайда болу себебі ол өте көп себептер алып келеді. Ол жаңағы запущен бұрын асқынған жағдайда 4-ші дәрежеге жеткен жағдайларда біз тізе буынын ауыстырамыз. Операция жасалынады. Рас айтасыз, ол 10 жыл бұрын облыстық ауруханада алғаш рет басталған жасап бізде облыста. Сонымен қатар қазіргі кезде де уже қазір көп көлемде жасалынады ол операция. Операцияның жаңағы үлкен кісілерге де, жас кісілерге де көрсеткіші бойынша жасап отырамыз. Енді айтыңызшы, мысалы, бұрындары біз сол Алматыға немесе Астанаға барып жасалынатын осы жаңағы нелер, эндопротезер, оған кәдімгі титаной дейді, ол әртүрлі болады, соның салатын. Ол үшін біздің адамдар, науқастарды Алматыға жіберетіміз, немесе шетелге барып көп қыруар ақша төліп жасалынатын. Енді қазір осының бәрі тегін ғой. Соның қалай жолын түсіндіріп өтіңізші, дәрігер ретінде мысалы қалай жасалынады? Мысалы, кез келген адам, мысалы, науқас бірден шапқылап, анау Алматыға, Астанаға қазір мынандай қиын заманда барудың өзі оңай емес мысалы. Сондықтан кейбір біздің көрермендеріміз, кейбір науқастарымыз білмейді. Осы тізе буын ауруын немесе жан басы ауырған жағдайда бәрін тегін жасауға болатындығын. Соның жолын түсіндіріп оның жалпы жолы мынандай. Егер де жаңа гонартроз болса, тізе буын ауыстыруға операцияға науқастарды біз очередке қоямыз, келеді, консультация алады, бізге кеңес алғаннан кейін біз жолдама береміз. Ол операция жасауға болады, операция жасауға болады деп. Егер де операция жасайтын науқастарды айтсақ, операция жасауға болады деп жолдама береміз, консультация жасағаннан кейін. Содан кейін науқас жаңағы міндетті әлеуметтік сақтандыру арқылы ол операция тегін жүреді. Порталға тұрады, портал арқылы біз қабылдаймыз. Оған қажетті жаңа науқасқа біз жазып береміз, қандай-қандай тексерулер қажет жаңағы лабораториялық, инструментал тексерулерді өтіп келгеннен кейін операция тегін, бәрі бізде жасалынады. Ал енді қанша уақытта жасалынады, оның қанша уақыттан кейін, оның науқас операциядан кейін, ота жасалғаннан кейін оңалту реабилитациядан өту керек мысалы. Оның бәрі жолдарын айтып өтсеңіз. Жалпы операция жасалғанда біз операцияны өзімізде жасап, операцияны науқасты, соның кейін арғарта реабилитация өткіземіз. Алғашқы реабилитация ауруханадан шыққаннан кейін науқас 2 айдың ішінде өтеді. Ол біріншілік реабилитация, екіншілік реабилитация, кейін қайта реабилитация. Ол 8 айдың ішінде науқас бізде қайтадан реабилитация өтеді. Енді жалпы операция жасағаннан кейін науқасты біз 8-9 айға дейін өзіміз бақылап, бізде бақылауда болып, тіркеліп, бізге келіп көрсетіп, бізесін кеңесін алып тұрады. Енді жасыратын жоқ, кейбір адамдар мысалы дәрігерге деген, хирургқа, травматологқа деген сенімсіздік пайда болуы мүмкін. Ол рас, жасыратын жоқ. Өзіміздің де басымыздан өткен мысалы. Сондықтан жалпы бұл қанша уақытқа созылатын ота. Соның кейін мен байқап отырмын, сіздің қолыңызда жаңағы жасалынатын қандай тізе буынына, мысалы жан бас буынына салынатын жаңағы құралдарыңыз бар екен. Соның кейін оның гарантиясы дейміз ғой, шыдамшылық мерзімі қанша уақытқа дейін созылады. Мысалы, мен аяғыма, тізе буынына жасадым дейге, мен қанша уақыт сенімен жүре аламын, ол қанша уақытқа жарайды? Жалпы жаңа сұрағыңыздың басына келетін болсақ, бұл дәрігерге сенбеушілік деген әңгіме. Енді қорқыныш пайда болады. Қорқыныш деген жаңағы. Жалпы енді бізде консультация өткен, бізде ота жасалған науқастар өте көп. Егерде науқастар керек болып жатқан жағдайда біз айтамыз, мынандай кісілер ота жасалған, звондап мынандай контактпен білсеңіздер де болады деген секілді. Ал енді операцияның жалпы қойып жүрген жалпы металымыз біздің заманға сай. Жаңағы алғашқы орындардағы фирмалардың металдары бұл жаңағы Американың, Европаның мықты фирмаларының темірлерін қоямыз. Мен естімше Джонсон деген қазір фирма. Жоқ, енді ол оның фирманың өте түрі көп, қазір айтып өтсек оның өте көп түрі. Бірақ енді соның ішінде ең качествосы жоғары, жаңағы сапасы өте жоғары, жақсысын қоюға тырысамыз, соны қоямыз біз. Фирма, сол фирмамен жұмыс аурухананың өзінің арасында келісім бойынша сол фирманың несін импланттарын алады, соны саламыз біз. Енді мынау мысалға тізе буынына қойып жүрген импланттарымыз, тізе буынға мына эндопротез, колено суставы деген неге операцияға
осындай импланттар қоямыз. Несі? Качествосы өте жоғары, металдың сапасы, сапасы бар. Біздің көрмендерімізге көрсетіп жүрсеңіз. Көрмендерге көрінетіндей. Біздің операторымыз сұрып, ана нені өйткені адамда кейбір, мысалы, науқастар білмеуі де мүмкін қой, мен аяғымда қандай имплант тұр деген сияқты, мысалы, сіздерге, чтоб түсініктілеу болу үшін, біздің дәрігеріміз бүгін алып келіп отыр қолына тізе буынына салынатын титан. Иә, титан материалынан тізе буынына салынатын эндопротезі, мынау ортан жілікке салынады, мынау кәр жілікке салынады. Содан кейін екеуін қосылып, ортасында арнайы жоғарғы материалды вкладышы болады, сонымен қойылады. Жалпы бұл нені протезді жалпы фирманың өзі айтады, мысалға гарантиясы 10 жыл деп. 10 жыл гарантия болған кезде мына темір или мына темір қажалып кетпейді, ол ортасындағы мына вкладыш қажалады. Соны ауыстыруға кеңес беріледі. Науқастарға салған кезінде де айтамыз, мына жалпы металды салғанымыз гарантиясы 10 жыл. 10 жылдан кейін ревизия эндопротез. Енді ол біз айтамыз 10 жыл деп. Мысалы, кейбір кісілер бар, таныс кісілер бар, басқа жерлерде жасаған 15-20 жылдан кейін келген кісілер бар. Бізде мысалға жасалған. Одан кейін ауыстырыла ма ол? Ол ауыстырылады. Ревизия эндопротез деген бізде арнайы код бар, арнайы операцияның түрі бар. Осы операция эндопротез салынған кісілер қайтадан қайтып келген жағдайда біз ауыстырамыз. Қайсысы мысалға істен шығып жатыр, қайсысы дұрыс тұрмайды, соны түзеп қайтадан салып береміз. Ол адам жүргеннен кейін постоянно бір қалыпты ол дөп-түзу жүре алмайды ғой адам. Бәрібір де қандай да болса факторлер әсер етеді. Сондай жағдай болған кезде ревизия эндопротез деген операцияны жасаймыз. Ал енді кейде біздің психологиямызда былай. Бізге кейде мынандай жағдайлар болып жатады. Дәрігер аута жасады делік, травматолог. Кейбір адамдар мен аяғыма ота жасалды деп қозғалмай жатып алатында болады. Бұл менің білуімше, бұл эндопротезін салғаннан кейін бір күннен кейін адам тұрып жүру керек. Қозғалыста болу керек үнемі. Содан кейін қандай ауыртпалықтар жасауға болмайды. Сіздің дәрігерлік кеңесіңіз осы жерде керек болып тұр. Жалпы дәрігерлік кеңесім эндопротез операция жасалғаннан кейін, бәрі тұрақты болғаннан кейін науқасты ертесі күні біз жалпы өзіміз клиникада науқасты ертесі күні тұрғызамыз. Ертесі күні тұрғызып, науқасты аяғына жүргізе бастаймыз. Содан кейін тізе буын эндопротезі болса, ертесі күннен бастап аяғын разработка жасаймыз. Жаңағы бүгіп қозғалысын қалпына келтіруге әйтпесе буын қатып қалуы мүмкін. Ол егер де науқас ұзақ уақыт жаңа сіз айтқандай маған операция жасалған, маған басуға болмайды, қозғалтуға болмайды деп ұстаған жағдайда жаңағы тізе буынның жанындағы байламдардың бәрі қатуына байланысты тізесі мысалға бүгілмей қиындықтар тудыруы мүмкін. Сондай ақ жамбас буынында да сондай жағдайлар болуы мүмкін. Сол болмас үшін науқасты ертесі күннен бастап бірден реабилитация бастаймыз, қозғалта бастаймыз тізесін бәрін. Буын қозғалысын қалпына келтіру мақсатында. Жалпы қыстың бөлімде осындай отаны кез келген дәрігерлерің жасай бере ме? Бізде жалпы бөлімде дәрігерлердің саласы өте жоғары. Жаңа эндопротез операциясын дәрігерлердің бәрі жасайды ол операцияны. Жаңағы жамбас буынның эндопротез операцияларында өте жиі жасайды балалар. Оны жасауға жаңағы әртүрлі жарақаттар жаңа жамбас буынның ұшықтың мойын сынған жағдайда бізге көп түседі. Сол себепті бізде дәрігерлер онымен жақсы практикаға түседі. Жасай алады. Жасайды. Жақсы. Ал енді егер адам мысалы жаңа сіз айттыңыз ғой, ең соңғы жағдайда мысалы жасыратыны жоқ, енді бірден екі аяққа бір күнде жасауға бола ма мысалы? Бірден екі аяққа операция ауыр жағдай болса. Да, бізде операция жасалынады, бірақ бірден екі аяққа бірден жасауға болмайды. Не себепті десеңіздер, жалпы адамға бір аяғына жасаған күннің өзінде олар ауыр восстанавливаться етіледі. Екінші аяққа кейінірек жасағанды кеңес етеміз. Қанша уақыт болады арақашықтығы? Арақашықтығы 4-6 айдан кейін жасауға болады екінші аяққа. Екінші аяғына. Егер жағдайы жақсы болып, жағдайы жақсы болып, бірінші эндопротезден кейін бәрі дұрыс болып, тізесінің бүгілуі қозғалысы түгел қалпына келтірілген жағдайда. Енді осы жерде біз бүгін ауру туралы айтып жатырмыз ғой, бірақ кейде жағдайлар болып жатады. Тізе мысалы артроз, буын аурулары мен ауырған адамдардың көпшілігі уақытша деп сеніп, мысалы, ота жасауға қорқақтап, тізе буынына түрлі жеткіздейміз ғой, түрлі бір плазма құйып жатады, басқаша бір дәрілерді құйып салып жатады. Осы дұрыс па? Жалпы тізе буынының жаңағы артроздың бірінші, екінші дәрежелі жағдайы болса, тағы іштен кетпейді, оны салуға болады. Ол уақытша ғана көмек көрсетіледі. Ол гиалурон қышқылы көбіне салынатын.
жаңағы гиалуронная кислота деп суставный жидкіспен свойствосы өте сустав буынның өзіндегі сұйықтықпен құрамы тең келетін болғандықтан гиалурон қышқылын салып жатады. Енді жалпы артроз бірінші, екінші жағдайда, үшінші жағдайда оны емдеп жаңағы күтінуге болады. Төртінші жағдай кезінде ол уколдан дізеге салынған. Ондай пайдасы болмайды. Ол кезде мен мына тізенің сүйектері қажалып, жүруге адамға өте ауыр болады. Салмақта бұл жерде әсер етеді. Енді бұның жалпы артроздың пайда болуына жаңа айттым ғой басында, бұның себебі сан түрлі. Мен основной үлкен жаңа себептерін айттық, мысалы жарақаттан кейін, жаңа ревматологический патологиялардан кейін деп. Әтпесе одан басқа да жаңағы апаттар кезінде немесе. Иә, одан апаттар кезінде одан басқа да мысалы даже салмақтың өзі әсер етеді. Жалпы буынның жаңағы артроз болуына әкелуіне. Әкелуі мүмкін. Енді сонымен қатар сіздерде жаңа біз айттық, жамбас сүйектеріне дедік, тізе буындарына оталар жасалынады. Эндопротезирование қойылады, ал енді сіздердің бөлімде енді қазір жақсы сіздерде аурухананың жабдықтары да жақсы, құрал жабдықтары бәрі дамыған. Енді басқа да күрделі қандай тағы оталар жасалынады? Бізде жалпы ауруханада жаңағы жабдықтардың заманауи сәйкес, жаңа өзіңіз айтқандай, барлық түрі бар, барлық жағдай жасалған. Отаның барлық түрі жасалынады бізде жалпы клиникада. Жаңағы күрделі оталардан жамбас сүйектерінің сынықтарының кезінде де жамбас буынның ауысу, дізе буынның ауысу, сонымен қатар кеуде торшасының жарақаты кезінде жаңағы қалпына келтіру кеуде торшасының қабырғалар сынған жағдайда, төс сынған жағдайда, омыртқалар сынған жағдайда барлық отан түрлері сынып, мына не басқа ортан жіліктердің операциясын айтпағанның жағдайдың өзінде жаңағы отаның түрлерінің бәрі жасалынады бізде жалпы клиника. Сонымен қатар бізде клиникада артроскопия операциясы өте жақсы дамыған. Жаңағы жас адамдарда артроскопияны қандай жағдайда жасау? Енді артроскопияны жалпы жасауға себеп ол жаңағы дізе буынының, мысалы дізе жаңағы иық буынына артроскопия операциясын жасаймыз, ол әртүрлі байламдардың жарақаты кезінде жаңағы повреждение мениска дейді, повреждение передней задней крестообразной связки дейді, сіңірлердің тартылуы, жаңағы созылуы, үзілуі орнын, соны қалпына келтіру мақсатында әртүрлі операциялар жасалынады. Өте жақсы дамыған, өте көп көлемде жасаймыз жылына ондай операцияның түрін. Ондай жағдай бар сіздерде? Бар, ондай жағдай бар. Бізде жаңағы балалар жаңағы жақын жаңағы алыс сырт мемлекеттерде оқып келді. Мысалы былтырғы жылы Кореяда екі бала оқып келді бізде. Южный Кореяда Hyundai клиникасында тәжірибе алып, 6 айдан оқып келді. Сол балалар да қазір артроскопия операциясын өте жақсы кіргізіп, енгізіп, сол операциялардың түрін жақсы меңгереді. Сондықтан біздің мынау осы аймақтың жалпы сіздер Алматы облысын жалпы біз қамтамасыз ету аймағымыз Алматы облысы толығымен кіреді. Бізде жаңағы жалпы Алматы облысынан ғана емес, басқа да қалалардан бізге келіп жатады. Осындай естіп білікті мамандар бар деп дегендей, жаңа операция жасалған бір кісі болмаса, бір кісі операция жасалған тағы бір кісіге айтады, солай неше түрлі кісілер келіп жатады, операция жасаймыз. Жақсы, содан кейін ең жалпы отадан кейін, кез келген аурудан кейін реабилитация мәселесі бізде осы уақытқа дейін қиын болған. Енді мен естіп отырмын, жаңа 10 орындық сіздерде реабилитологтар жұмыс жасайды екен. Жоқ, жалпы бізде бөлімнің өзінде 20 реабилитациялық койка бар. Ол реабилитация койкасына күндізгі бөлімнен басқа. Күндізгі бөлімнен басқа, тәулік бойлы бөлімде, травматология бөлімінде реабилитациялық койкалар бар. Отдельно бізде жаңағы реабилитация өткізуге бүкіл жағдай жасалған, жаңағы бүкіл реабилитацияға керекті құралдар барлығы қамтамасыз етілген. Жаттығу. Ол реабилитолог өзінің отдельно дәрігері бар, реабилитолог медбраттар бар, сонымен айналысатын операциядан кейін. Оғанда біздің жаңағы науқастарымыз ауруханадан шыққаннан кейін немесе ота жасалғаннан кейін арнайы жаңағы портал бойынша квот алып келуге болады. Иә, жаңағы тегін міндетті жаңағы медициналық сақтандыру арқылы, портал арқылы науқастар келіп бізде тегін ем алады. Оған бар болғаны жаңағы қажетті анализдерін тапсырса, порталға қояды да келіп емін ала береді. Реабилитация 10 күнге дейін өткізіп береміз науқастарға. Жаңағы күрделі оталардан кейін дізе буынының, күрделі буындардың қозғалысының шектелуі кезінде өте жақсы пайдасын тигізеді. Енді мысалы медициналық сапалы
көмек көрсету барысында сіздер аудандағы да шығып дәрігерлік кеңес беріп жатасыздар. Оның ішінде мысалы жаңағы жан бас буынына көбінесе күрделі оталар жасау, енді қозғалып ол кісілерді науқастар жеткізу қиын ғой. Осы жөнінде не айтасыз? Жалпы сұрағыңыз жақсы. Расымен де мына райондарда көп жарақат болған кезде бағана әңгіменің басында айтқандай науқас жарақат алған жерден жақын клиникаға жеткізіледі. Сол жерде алғашқы көмек көрсетіледі. Керек болған жағдайда телемедицина арқылы, санитарный авиация арқылы кеңеске шығады, кеңес алады бізден науқастарға. Керек болған жағдайда біз сол орында сөйерге барып, консультация жасап, керек болған отан жасаймыз. Жаңа жамбас сүйектері деп айтқаныңызда сұрағыңыз өте дұрыс. Жамбас сүйектеріне енді былай басқа сүйектерге гипс салуға болады, жамбас сүйекке салынбайды ғой. Жалпы жамбас сүйекке де басқа да түрікші сүйектерге бәріне аппаратный ішіне фиксация деген бар, қазір райондардың бәрі қамтамасыз етілген. Сол аппаратты салып, сол жердегі дәрігерлер өздері салады. Керек болып жатқан қиын жағдай болған кезде бізді шақырады, біз барып көмектесеміз, салып науқасты шоктан шығарып дайындап, содан кейін санитарный авиация арқылы бері қарата ауыстырамыз, өзімізге облыс орталығына жеткіземіз. Енді жағдай ауыр болған жағдайда, жаңағы алыс қашықтықтар болған жағдайда ауа транспорты арқылы, жаңағы воздушный транспортпен транспортировать етеміз науқасты. Енді жақын райондардан машинамен, көлікпен жеткізіледі науқастар. Солай көмек көрсетеміз. Біз білеміз, сіздерде қалыптасқан соңғы 1-2 жылда шетелдік әріптестермен түрлі, мысалы, травматолог, жаңа ортопед дейміз, терапевт, мысалы, басқа шетелдік жаңа медицина мамандарыменен сіздер тәжірибе алмасып жүрсіздер. Жаңа бір сөзіңізді айттыңыз, сіздердің жігіттеріңіз оңтүстік Корея. А біз білеміз, былтыр алдыңғы жылдары ол жақтан келіп, біздің осы сіздердің емханада, ауруханада оталар жасалған болатын. Сіздер солардан не үйрендіңіздер? Жалпы пайдалысы болды ма? Жалпы біздің клиниканың, жаңа айта кетсек, оңтүстік Кореяда Hyundai клиникамен меморандум, келісім шарты бар. Сол бойынша жаңа оңтүстік Кореядан мамандар келеді, жылына 3-4 мәрте келіп, операция жасаймыз, бірге өткіземіз. Күрделі операциялар. Оған арнайы науқастарды дайындаймыз, жаңағы ауыр патологиялар бар, жаңағы жарақаттан кейінгі жағдайлар бар науқастарды дайындап, сол кісілермен бірге ота жасаймыз осында. Жалпы иә, тәжірибе алмасқан деген өте жоғары білікті мамандар, тәжірибе алып бірге ота жасаймыз. Сонымен қатар жаңа айтып өттім ғой, балаларды да бізде дәрігерлер барып, сол жерде оқып, тәжірибе алмасып келіп, операциялардың түрлерін кіргізіп жатыр бізде. Сіздердің бөлімде тек ересектерге ғана көрсетіле ме қызмет, медициналық көмек, әлде жас балаларға, мысалы, олар қайда барып? Жоқ, жалпы бізде облыста облыстық балалар ауруханасы бар. Облыстық балалар ауруханасы жаңағы 15 жасқа дейінгі науқастарға көмек көрсетеді. 15 жастан жоғары біз көмек көрсетеміз. Ересектер қатарына жатады сонда? Ересектер қатарына жатады. Балалар ауруханасында да жақсы дамыған, балаларға бүкіл көмектің түрін көмек көрсетіледі. Дәрігерлер, ол кісілермен де біз ылғи сөйлесіп тұрамыз, керек болған жағдайда бізге кеңестеседі, кеңес береміз. Жалпы өзіңіз бағана бір сөзіңізді айттыңыз ғой, мына науқастардың көбі, мысалы, көбінесе неден кейін болады, жол көлік апатынан кейін болып жатады деп. Биылғы жылы азайды, мысалы, қыс айларында да жиі кездесіп жатады осындай, мысалы, жер тайғақтан қолы сынып жатады. Ал енді сондай кезде көбінесе адамдардың көбі қайткен күнде де ем-дом алсам екен деп тезірек жазылып кетуді ойлайды. Сіз бір сөзіңізді айттыңыз, қазір гипс салынбайды деп. Гипс салынбайды, содан кейін тағы бір айта кететін үлкен мәселе деп айтуға болады. Көбінесе адамдар емшілерге көп қаралады. Аяқ қолын, мысалы, қолы сынып кетсе, баласы немесе үлкен кісілер жер тайғақ кезінде қыс айларында барып, мысалы, емшілерден қолдарын сынықтарын салып жатады. Осы дұрыс па? Жалпы сіздер дәстүрлі медицина менен қалай көзқарастарыңыз бірге? Енді жалпы ол дұрыс емес деп мен ештеңке айта алмаймын. Жалпы мен өз ойым, енді бізде көп емшілерден кейін қайтадан келіп бізге ота жасап жатады науқастар. Қайтадан? Иә. Енді өте көп жағдайлар расымен бізде ондай көп кездеседі. Жаңағы аяқ қолы сынған жағдайда емшіге барып емделеді, ол орнынан ығысады, одан сүйек бітіспейді орны. Сондай түрлі бізде бір жылы даже аяғын емшіге барып гипс салғызып, гипс қысып қалған жағдайды да көргенбіз. Ондай да жағдайлар болып жатады. Енді оның бәрі
емші деген жалпы өз ойым дұрыс емес деп ойлаймын. Енді қазір дамыған заман, қай жерге ауруханаға барса, көз ашық халықтың қай жерге ауруханаға барса да рентген бар, рентгенге түсіріп, сол жерде қай жерде болса да бұрынғыдай емес, қазір бар жерде травматолог дәрігер бар. Кез келген травматолог дәрігерден кеңес алса болады, тіпті болмай жатқан жағдайда хирург дәрігері көрсе де біз травматологиялық көмекті көрсете бере алады. Жаңа бізбен кеңестесе түк болмаған жағдайда сол секілді дамыған заман ғой қазір ол сынықшы емші деген. Енді біздің эфирдегі уақытымыз аяқталып қалған сияқты, сондықтан сіз өзіңіздің да травматолог, ортопед ретінде осы біздің көп салалы аурухананың бөлім меңгерушісі ретінде біздің көрермендерімізге айтар өзіңіздің дәрігерлік кеңесіңіз. Енді жалпы дәрігерлік кеңес айтқанда ең бастысы денсаулық қой, денсаулықты сақтау керек. Жаңағы жарақат алған жағдайда жаңағы сынықшыға барып, емшіге барып, тағы басқа кісілерге барып ем жасауға болмайды. Амал болса, қай қалада болсаңыздар да аурухана бар, сөрге барып тексеріліп, кеңес алып, егер де ол жақта өзіңіздің көңіліңізден шықпайтындай болып жатса, кез келген уақытта бізге келсеңіздер, қабылдаймыз, көмек көрсетеміз. 24 сағат тәулігіне шұғыл көмек көрсетіледі. Бізде қабылдау бөлімінде арнайы дәрігерлер отырады, сол көмек көрсету үшін олар болмаған жағдайда бізге жібереді консультация. Солай көмектің бәрі көрсетіледі. Қазір дегенмен де қазір мынау жаңа сөзіңіздің басында айтып өттіңіз ғой, ана көлік апаттары азайды деп. Науқастар, көбінесе жарақат алғандар жоспарлы ота жасау қазір дамыды ғой, мысалы сіздерде көп па, жылына қанша жасалынады? Жалпы мысалға жаңағы жол көлік апаты азайғаны қазіргі кезде карантин шараларына байланысты болып тұр. Жалпы бізде жол көлік апаты өте жиі кездеседі. Ал енді отаның түрлі біз қандай шұғыл көмек қанша көлемді көрсетеміз, жоспарлы да сондай көлемді көрсетіледі отаның түрі. Енді біз жарақат алған жерден келген науқастардың бәріне шұғыл көмек көрсетеміз. Жаңағы эндопротез операциясы тізе буынына ғана жоспарлы тәртіпте жасалады, ал жамбас буынына эндопротез операциясы шұғыл түрде көмек көрсетіле береді. Ол жаңағы сындырып алған науқас алып келсе или районнан келсе, біз келген уақытта жаңағы шұғыл көмек көрсетеміз. Тіпті болмай жатқан жағдайда егер де шұғыл көмекке келмейтін болса, өзімізде административный портал деген бар. Сонымен болмаса портал оформтеп, порталмен жатқызып, ары қарата көмегіміз көрсете береміз. Ал енді жалпы жылына жасалынатын ота түрі 1,5 операциядан көп, жаңағы жоспарлыда, шұғылда, да, жоспарсызда жаңағы операцияның түрі 1,5 операциядан көп жасаймыз жылына. Жақсы, мен ойлаймын, бүгін біздің көрермендеріміз жалпы травматология саласы бойынша, жарақат мәселесі бойынша біраз мағлұмат алды деп ойлаймын. Сізге көп рахмет, уақытыңызды бөліп, бізге келіп, сұхбат бергеніңізге. Жұмысыңызға табыс тілейміз. Рахмет. Қадірменді көрермен, осымен біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Эфирде келесі аптада кездескенше, сау саламатта болыңыздар.